Кока-Кола без сахара. Тот же самый великолепный вкус Кока-Кола. Без сахара, без калорий. Сумен құрметті көрермендер, біз А тобында екінші кездесуге мән береміз. Тимур Ракишев және Артур Арсланбаев арасында кездесу Павлодар және Талдықорған қаласының қатысушылары. Қос команда өзара кездесу бастамас бұрын өздерінің лайықты функцияларды дұрыстап реттеп алуда. Біз өз кезегінде алғашқы турдағы нәтижелерін ескерте кетейік. Тимур Ракишев жеңіске жеткен болатын сол турда. Ал оның қарсыласы Артур Арсланбаев алғашқы турда тең түскен болатын. Сонда мұндағы басымдық әзірге Рахиштің еншісінде. Алғашқы турды жеңіспен аяқтаған қатысушы сол сәт сериясын жалғастыруды көздейді. Ал өз кезегінде Арсланбаевты алғашқы турда тең есеппен аяқтағандықтан екінші айналымда ол да шұпайды еншілеуді қалайтындығы түсінікті. Матч басталды бізде. Артур Арсланбаев бүгін ақ жейдеде өнер көрсетпек. Ал өз кезегінде Рахишевтің командасы қызыл жейдеде. Естеріңізде болсын, әзірге шабуылда Арсланбаев. Уокер арқылы артқа. Ленгле. Дебрюйне. Ортаға пас. Соңғанат арқылы Уокер. Айбаланда пас беруде. Решфорд. Рахишев жылдам допты жылу әкетті. Сисоко арқылы. Мендейдің тура пасы. Неймар. Қақпаға соққы үлгірген жоқ мына бір сәтте. Керемет соққы жұмсап, есеп ашуға да болатын мүмкіндік болған. Бірақ әзірге әттең деп сан соғылды. Артур Арсланбаев 4-3 3 немесе 4-1-2-1-2 жүйесінде өнер көрсетуде. Шабуылда яғни Сон Хёнмин және Решфордты орналастырған. Өз кезегінде одан сәл төмен ойыншылар да жеткілікті. Сонда яқы Фирминода жартылай қорғаныста бар. Кевин де Брейне тізімде. Ал артқы жартылай қорғаныста Сисоко. Байқағаныңыздай. Қателеспесем шабылшының астында Абдулай Дукуре орналасуы тиіс. Допқа елеткен сәтте анықтаймыз. Әзірге Аракешев доппен. Ван Дейк. Бенедер. Сисоко. Қапталға ауыстыруда. Менди. Бенедер. Өзіра пас алмасуда. Қорған шебінде Арсланбаевтың сол қапталда Эндер Робертсон орналасқан. Оң қапталда Кайл Уокер өздеріңіз білетіндей. Шабуылда Сон. Доп сақтай алған жоқ. Жартылай қорғаныста Ленгле және Варан. Ау қақпада Ариоля. Дибал алаңға шығуда Дукуренің орнына. Дәл солай қателескен жоқпыз. Абдулай Дукуре. Бүгін енді ойын қалған бөлігінде оның орнына Дибала өнер көрсетпек. Марес. Неймар. Канте. Пас ортаға Сон Хёнмин. Допты сақтауда өзіне Дебрюйне. Соның пасынан соң допты командасын сақтауда. Шабылды көрмек Рахишев. Бірақ топқа ел кетуде әлі де болса Арсланбаев. Рахишевтің командасында 4-3-3 жүйесі. Сол қапталда Неймар шабуылда. Оң қанатта Марез орналасқан. Өткір шабуыл шебінде Сон Хёнмин. Жартылай қорғаныста Бенедер бар. Сисоко тізімде. Сонда Кантен де көрдік. Сон допты әуелетуде. Қақпаға соққы бола ма екен? Қақпашы өз орнында. Қорғаныста Ферлан Менди. Рамос Ван Дейк. Сонда Александр Арнат орналасқан. Қақпа шебінде. Қақпада Алисон күзететін болады. Оң қапталға пас. Стивен Бергвин болу тиіс. Дәл солай. Стивен Бергвин өткенде ғана ағылшын премьер лигасының дебюттік ойында дебюттік гол соққан ойыншына. Бүгін Арсланбаев сапынан көрудеміз. Ойыншыны алмастырған сәтте Бергвин алаңға тыңнан қосқан екен. Решфорд. Артқа пас. Сисоко. Дебрюйне.
Пауло Дибала Дебрюнеге допты қайтарса болады. Айвана сыртында допты көбірек ұстауда. Ну что, друзья, второй матч нашего сегодняшнего игрового дня. Тимур Рахишев, представляющий Павлодар, встречается с Артуром Арыстымбаевым, представляющим Талдыкарган. 0-0 после без малого 30 сыгранных виртуальных минут. И сейчас вернейшая возможность у Тимура Рахишева открыть счет в матче. Но Неймар слишком сильно разогнался и далеко мяч от себя отпустил. Альфонс Ореоля, который защищает сегодня ворота Артура, отвел эту угрозу. И вот уже ответная атака. Своя ворота набирает Сисако. Решфорд. Снова Муса. Через Варана и Робертсона обратно на Сисако. Мяч направляется. Вот и развитие атаки дальше. Сон Хён Мин. Кевин Де Брюйне. Муса. И все. И на этом атака захлебнулась. На встречных курсах Рахишев и Арыстымбаев сегодня пытаются играть в первом тайме. Вскрыть оборону своего оппонента пока ни одному, ни второму не удалось. Но впереди еще уйма времени. И буквально любая атака является потенциально опасной. Бен-Ядер. Бен-Ядер. Морес. Была возможность пробить с разворота, но не стал рисковать Тимур Рахишев, а может быть и зря. Но момент заигран, как бы то ни было. Уже атака предыдущая никакого значения не имеет. Решфорд. Робертсон. Варан. Кайл Уокер. Из обороны Артур Арыстымбаев пытается выйти. Перехват. Перехватывает мяч Тимур Рахишев. Сон. Сисако. Есть Морес на фланге. Сисако, Морес. На третьего. Нголо Канте. Сон Хён Мин уходит от игрока обороны. Бьет Сон. И в этом матче также счет открыт. Сон Хён Мин. Сон Хён Мин и Тимур Рахишев могут сейчас ликовать возле углового флажка виртуального стадиона, как я понимаю, StubHub-центр. Нет, стадион не угадал, но, по крайней мере, логотип именно футбольного клуба Лос-Анджелес Galaxy. Ну да ладно. Представитель Павлодара выходит вперед в нашем матче. И на перерыв Тимур будет уходить, именно ведя в счете. А вот Артуру Арыстымбаеву следует подсобраться. И уже во второй половине этой встречи второго тура Ситанта Про Лиг показать-таки, на что он способен. Пока же главным достижением Артура можно выделить участие в 1/8 финала Ситанта Кап. Ну и на этом первая половина подошла к концу. После короткой паузы мы увидимся с вами уже во втором тайме. Кока-кола без сахара. Тот же самый великолепный вкус Кока-кола. Без сахара, без калорий. Екінші тайынды бастаймыз. Алғашқы тайымның қорытындысы бойынша есеп минималда. Сон Хён Миннің есеп ашуы. Тимур Рахишевті есепке алда шығарып тұр. Бен-Ядер. Сисоко. Менди.
Неймар сулғанатта, Менди кедопты қайтаруда, Менди, Ферлан Мендидің орта қапасы, Бенедер. Ленгле өз орында, Сисоко, қос команда сапында Сисоко бар екен байқаудамыз. Артқы жатлай қоранса допты мүлдем бермейді. Робертсон. Варан арқыла, Варан. Әтпесін іздеуде, қарайлауда, ашылуын талап етуде. Робертсон аяғын тосып қалды, Решфорд. Топ дәл осы ойыншыда, бірақ сақтайылған жоқ, Александр Арнольд. Канте. Кантені қызыл жейдеде көруімізде көзінен беген жайт, бірақ Канте ортаңшы барқыла Рахиштың командасы шабуылын бастауда. Ливерпульдің жейдесіне ұқсас. Түш жағына болсын өзге де көрсеткіштеріне де. Бірақ бұл Ultimate Team. Ultimate режимінде өнер көрсетеді, сондықтан кез келген ойыншында қатар қосып, аңыз ойыншы арқылда гол соғуға ойыншылар қауқарлы. Канте, Бенедер, өзара пас алмасуда, Сисоко. Топты бергісі келмейді қазір Рахишев. Допқа көбірек иелік ету арқылы бос кеңістікті іздеуде, Сисоко. Ұзақ ойлануда, ортаға пас. Бұл жақта Варан. Жылдамдық сәл бәсеңдеп қалды. Ойындағы Уокер. Бергвинге пас. Стивен Бергвин. Үкшеме артқа. Уокер. Ленгле. Өте қауіпті пас. Бірақ Сисокоға тура жетті. Солғанатта Робертсон. Сисоко арқылы. Дибала. Алғаш таймда Дибала. Абдулай Дукурен алмастырған болатын. Бергвин. Дибалаға допты қайтаруда. Пауло. Ортаңшы барқылы. Күрді жүншін одам. Сон Хён Мин гол соққан ойыншы, жалпырақ Рахишевтің командасы сапында. Ал Сон Хён Мин Арстанбаевтың командасында бар. Бенедер. Сон. Доптан айырылуда. Дебрюйне. Ортаға Сисоко арқылы. Решфорд. Бүгін сол қанат арқылы өнер көрсетуде. Алғашқы таймда оң қапталда жүрген еді Решфорд. Екінші тайм басыла салысымен қаптал ауыстырған екен. Рахиш өзгерсе енгізуге дайын. Пепені шығаруы мүмкін. Кент. Кент кімнің орнына? Бенедер алмастырып тастады. Бенедер шаршады деген пікірде. Марез бен Пепені алмастыруды ойлануда. Пепе алаңға шықты. Және Кенттен Пепені орта қойып, Кентті қапталға ұстырған екен. Ойынға қайта ораламыз. Соко. Решфорд. Алаңда орын босатты. Депай шығарған екен. Депай. Пепе. Артқа. Варан. Сылаптал арқылы шабылды өрітпек. Менди. Канте. Топты берген жоқ. 67 минут. Есеп 0-1. Чуть больше 20 виртуальных минут остается до окончания этого уже второго на сегодня матча. Тимур Рахишев на правах действующего чемпиона. И в этой встрече ведет в счете 1-0. По-прежнему у Артура Арстамбаева не получается отыграться в этой встрече. Де Брюйне, может быть, сейчас получится. Сумасшедший удар Артура. Благодаря усилиям Кевина Де Брюйне. Но Алисон Беккер, стоящий на воротах, спас, а сейчас нет. Не забил Де Брюйне. Забивает Рафаэль Варан. Артур Арестамбаев, представитель города Талдыкурган, сравнивает счет в этом противостоянии с Тимуром Рахишевым, а забить в его ворот всегда непросто. Хорошую оборонительную игру Тимур показывал на протяжении большей части этой встречи. Но Артуру все-таки удалось эту стену пробить. Канте. Налево. Менди. Неймар. Обрез. Контратаки тоже не будет. Артур уже никуда не торопится. Робертсон. Рафа Варан. Сравнявший такие счет и пробивший Алисона Беккера. И потрясающая передача прямиком в аут куда-то на виртуального ассистента арбитра.
Неймар в касание. Кент. Канте. Забыли про существование Сисако. Ему передача предназначалась. Через Канте обратно. Неймар. А здесь уже потеря. Ну что? Что покажут нам наши киберспортсмены в оставшиеся 10 минут этого поединка? Будем за этим наблюдать. Все глаза смотрят сейчас именно на них. Смогут ли они определить победителя, или же результат этого матча станет ничейным? Тимур Рахишев же в первом туре смог одержать победу над Виталием Калмыковым, который и сегодня также свою встречу проиграл. И по итогам двух туров уже теперь имеет в своем активе 0 набранных очков. Ну а Артур Арстамбаев сыграл ничью с Чингизом Даулиткали. Счет был 1-1. Вот и сегодня все идет к повторению результатов, которые Артур добыл в первом туре. Канте. Сисако. Направо. Александр Арнольд. Сисако. Н'Голо Канте. Неймар. Снова Канте. Сон. А вот отсюда Сон уже может пробить и бьет. Но блокирует удар Артур Арыстамбаев. Ну что, Нельсон Семедо. На поле сейчас появится у Тимура Рахишева. Размял руки Артур Арыстамбаев и тоже готов завершать этот матч. Быстрый розыгрыш углового. Райан Кент. Чудеса дриблинга пытался нам показать Тимур, но в итоге наткнулся на плотно действующую оборону киберспортсмена, представляющего город Талдыкурган. 2 минуты добавлено к основному времени матча. 1-1 по-прежнему на табло. Минди. Разрезающая передача. Кент. Нет, это потеря. И все. На этом матч закончен. 1-1. Не смогли выявить победителя Тимур Рахишев и Артур Арыстамбаев. Причем для Артура это вторая подряд ничья и вторая подряд со счетом 1-1. А мы с вами увидимся уже. Сыз Кока-Кола. Тура сол керемет Кока-Кола деме. Кансыз калориясыз.